Жалғастырамыз. Өскеменде аутизм және басқада психикалық бұзылыстары бар балаларға арналған орталық ашылды. Орталық заманауи құрал жабдықтармен қамтылған. Ал қызметкерлері ерекше балалармен жұмыс істеу негіздерін меңгерген. Ең бастысы мұнда 1,5 жастан 18 жасқа дейінгі балалар тегін емделеді. Үлбі кешенінде орналасқан қамқорлық орталығы әлеуметтік бағытта жұмыс істейді. Мұнда негізінен егде жастағы адамдар мен тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шегушілерге қызмет көрсетіледі. Ал биыл кешенде ерекше күтімді қажет ететін балаларға әлеуметтік тұрғыдан қолдау көрсететін бастама қолға алынды. Бір өкініштісі, соңғы уақытта аутизм анықталып жатқан нәрестелердің саны артуда. Осыны ескерген қалалық әкімдік жүздеген отбасыларға көмек ретінде 120 орынға арналған заманауи орталықты жасақтап пайдалануға берді. Осы орталықтың бүкіл жөндеу жұмыстарын басқаша жасап, қамқорлық фондымен бірлесіп, осы мынау аутизммен ауыратын балалар ауруға шалдыққан, одан кейін мынау ауытқулары бар балаларға көмектесу үшін осындай орталық аштық. Біздің Өскемен қаласында мүгедектігі бар 12,000 адам бар, соның ішіндегі 1,700-і балалар. Үкіметтің, мемлекеттің істейтін жұмысы сол балаларға көмек көрсету керек, балалардың жанында отырған адамдарының жанайқайын түсіну керек, және сол балалардың осы қоғамға бейімделуіне көмектесу керек. Қалай көмектесеміз? Көмектесудің бір-ақ жолы бар. Ол сол балаларға арналған орталықта салу, сол орталықтарда жақсы мамандардың жұмыс істеуі, және сол қазіргі заманауи әдіс-тәсілдермен балалардың дамуын жолға қою. Сондықтан да сол мақсатпен осы орталық ашылды. Қамқорлық орталығының ең басты ерекшелігі, балалар мұнда тегін емделіп, сауықтырудан өтеді. Бұл бастаманың іске асырылуы ерекше қажеттіліктері бар балаларын оңалтуға қыруар қаражат жұмсап келген ата-аналар үшін үлкен жеңілдік болды. Біздің орталықтың ашылуымен қажетті құрылғылармен қамтамасыз етуге қатысқан баршаңызға рахмет. Біздің жан күйзелісімізді түсініп, қолдау білдіргендеріңізге алғысымыз шексіз. Өзім ерекше баланың анасы ретінде бұдан былай осындай орталыққа келетінімізге қуаныштымын. Тәрбиешілер, педагогтармен бірлесіп үлкен жетістіктерге қол жеткіземіз деген сенімдемін. Ләззат Сағынбаева бұған дейін қызын түрлі мамандандырылған арнаулы орындарға апарып келген. Оның айтуынша, жасөспірімнің денсаулығына емдік терапия, дене шынықтыру мен оңалту жұмыстары жақсы әсер етеді. Ал жаңадан ашылған қамқорлық орталығында аталған қызметтің бәрін уақытылы әрі тегін алуға болады. Вечевой садикке барғанбыз, 21-ші мектепте болдық, надомный обучениеде болдық, надомный обслуживаниеде болдық, үлба социальный работниктер. 3 жыл болды осы центрге келіп жүрміз. Өте ұнайды бізге, осы биылдан бастап қамқорлық қоры ремонт жасап, оборудование алып, мамандарды қайта оқытып, басқа бағытта жұмыс істеп жатыр. Именно аутизм, менің қызымда диагноз аутизм, сол бағытқа байланысты МБА терапиясымен соны қолданып, жаңа методикамен жұмыс істеп жатыр. Енді жақсы нәтиже күтеміз. Қамқорлық орталығында емдік дене шынықтырудан бөлек әлеуметтік тұрмыстық ортаға бейімдеу, музыкалық бөлме, шеберхана мен қыштан бұйымдар жасау орындары бар. Сонымен қатар ата-аналармен кездесетін жайлы конференция залы орналасқан. Орталықтың қызметі баланың сөйлеу дағдылары мен іс-қимылдарын түзетуге бағытталған. Күніне 4 сағат бойы емделушілер интенсивті терапиядан өтеді. Орталық директоры Сәния Әубәкірованың айтуынша, мамандар сапаға жұмыс істейтін болады. Бастапқыда 120 баламен жұмыс істеп, кейін орталықты кеңейтіп, бұдан да көп баланы алу жағын қарастырулары да мүмкін. Біздің орталықтың негізгі 1992 жылы қаланған, ал балалармен 2013 жылдан бері күндізгі стационар мен жартылай стационар үлгісінде жұмыс істеп бастадық. Яғни 9 жыл бойы тәжірибе жинақтадық. Бұл ғимаратқа 2011 жылы көшіп келдік. Енді барлық тиісті көмек түрін көрсетудеміз. Бізде бірнеше бөлме болатын. Оларға 15 баланы ғана қабылдай алатынбыз. Ал Жақсылық Мұқашұлы бізге көңіл бөліп, балаларды мемлекеттік мекемеге әкелу қажеттілігі бар екенін айтып, бөлімді кеңейту туралы мәселе көтерді.
Қазіргі уақытта орталықта 3-18 жас аралығындағы балалар емделуде. Жақында 1,5 жастағы балдырғандарға арналған арнайы топ ашылады. Топта 15 бала оңалтудан өтеді. Терапия нәтижесіне байланысты ой өрісінің дамуы мен тәртіптік дағдыларына қарап, балғындар жекеленген топтарға бөлінеді. Орталық өз жұмысын іске қосып, алғашқы оқушыларын қабылдауға дайын. Арай Нығметоллақызы, Анна Коцырева, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.